президентінің тапсырмасы бойынша Қазақстанның жер асты қазба байлығының картасын жасаған кезде Қаныш Сәтбаев 4-5 іргенішті картаға кіргізбейді. Бұл қалай деген орыс ғалымдарына ондағы рудалар өте тереңде, қаржыны да техниканы да көп қажет етеді. Сондықтан бұл жерді картаға кіргізуге әлі ерте дейді. Ал өзімен сырлас, сыртқа сыр ашпайтын достары Мұхтар Әуезов пен Әлкей Марғұланға әдейі жасырып қалды. Кейінгі ұрпаққа да байлық керек шығар деген еді.